Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, президент көмекшісі, қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Әсет Исекешевті қабылдады. Кездесу барысында ұлттық қауіпсіздік пен елдің қорғанысын қамтамасыз етудегі қауіпсіздік кеңесінің рөлі сөз болды. Елдегі құқық қорғау саласы, азық-түлік қауіпсіздігі басты бағыттардың бірі. Осы ретте бастаған жұмыстар аяқсыз қалмауы қажет, деді елбасы. Әсет Исекешев өз кезегінде биылғы жұмыс жоспарымен бөлісті. Совет безопасности – очень важный орган, который прежде всего анализирует и представляет к рассмотрению вопросы безопасности внутри страны и вне страны. Сюда относятся все – вопросы работы правоохранительных органов, продовольственной безопасности. Вот сейчас актуально импортозамещение. Кстати, был подготовлен вопрос по аграрному комплексу. Вопросы взаимоотношений с другими странами, обороноспособности, продолжение реформ правоохранительных органов. Мы начинали ее довести надо до конца. Вопросов много. Совет безопасности является аналитическим центром, который готовит руководство, анализы текущей ситуации в мире, внутри страны и предлагает меры. Сонымен қатар елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның халық әртісі Жәния Убакырованы қабылдады. Кездесу барысында Жәния Яхияқызы қазіргі қызметі және шығармашылық жоспарларымен бөлісті. Сіз өз ісіңізде жоғары белестерді бағындырған елге танымал тұлғасыз. Қазақ елінің мәдениеті мен ұлттық болмысын шет мемлекеттерде дәріптеп жүрсіз. Өз біліктілігіңізді келер жас ұрпаққа үйретіп, ел дамуына үлесіңізді қоса беріңіз, деді елбасы. Жәния, ты очень известный в стране человек, достигший вершину искусства в своем деле, и пианист, и концертмейстер, народная артистка Казахстана, профессор. Ты единственная женщина, которая получила премию мира и прогресса, потому что я оценил твою деятельность, мастерство, пропагандировала казахстанскую культуру во всем мире. Я тебя хорошо знаю. Учи людей специальности свои, вот, возможности, передавай молодежи. Бүгін Елорда ақтүтек боранның құрсауында қалды. Үйтқи соққан желдің жылдамдығы кей жерлерде секундына 25-30 метрге дейін жетіп, қыбырлаған қимылдың адымына тұсау салды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты мектептерде сабақ тоқтатылды. Қаладағы ахуалды әріптесім Талғатбек Әбдіғожа тарқатады. Елордада түн ауа басталған боран басылмай тұр. Салдарына Нұрсұлтан Қорғалжың бағытынан басқа барлық таш жолдар жабылды. Қала маңына қатынайтын қоғамдық көліктердің де қозғалысы кідірді. Білім басқармасының шешімімен мектеп оқушылары мен колледждің бірінші, екінші курс студенттеріне сабақ тоқтатылды. Біріншіден ең үлкен жолдарды тазалаймыз. Қоғамдық көлік жүретін жерлерді тазалаймыз. Ол қазір күндіз-түні жасалуда. Жұмысты одан да күшейтеміз, қазір жеке компаниялардың техникасын қосымша аламыз. Сонымен бірге біздің емхана, дәріхана немесе басқа да әлеуметтік нысандарға баратын жолдарды тазалаймыз. Одан кейін барып, жаңағы ішкі жолдарға кірсеміз. Ауа райының қолайсыздығына байланысты Нұрсұлтан әуежайында 38 рейстің ұшу уақыты кешігіп, 11 рейс кейінге шегерілді. 22 рейстің қону уақыты өзгерген. Өйткені боранға байланысты олар көкке көтерілмей, мұндағы желдің басылуын күтіп тұр. Арқаның бораны күш алғанда әуе қатынасы ғана емес, жердегі көлік қозғалысы да қиындады. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті бір тәулік ішінде қар құрсауынан 19 адамды құтқарды. 112 шұғыл телефон қызметіне 1500-нан астам қоңырау түскен. Оның 85%-ы таш жолдардағы ахуал мен сабақтың тоқтатылуы туралы ақпарат сұрағандар. Қазіргі таңда бүкіл Нұрсұлтан қаласындағы арнайы техниканы қосқанда 1200-ге жуық техника жұмыс істеп жатыр, 2000-ға жуық адам жұмыс істеп жатыр, оның ішінде құтқару техникалары 70-ге жуық, және 130-ға жуық құтқарушылар қазір барлық осы біздің қаладан шығатын, қалаға кіретін жолдарда жұмыс істеп жатыр. Ақтүтек боран мен көк тайғаққа байланысты түннен бері елордада 100-ге жуық жол апаты тіркелді. Әзірге жапа шеккендер туралы ақпарат жоқ. Қалалық полиция департаменті тұрғындарды қоғамдық көліктермен қатынауға шақырады.
Таңнан бері 102 номеріні 434 хабарлама түсті. Көбісі қар тазалау және тұрғындардың көлікті жол бойына қалдырып кетумен байланысты. Барлығы өтінішті қамтуға тырысып жатырмыз. Жол патрульдік полициясының қызметкерлері қар тазалайтын көліктердің кедергісіз жұмыс істеуіне жағдай жасап жатыр. Сондай-ақ Нұр-Сұлтан қаласының барлық бағыттарында тас жолдарды жіті бақылауда. Ал синоптиктер бұрқасын әлі басыла қоймайды деген болжам жасады. Ресей мен Скандинавияның солтүстік аймақтары арқылы жылжитын атмосфералық фронттар елде желдің сақталуына ықпал етеді. Әлі де республикамыздың басым бөлігінде қар, бұрқасын және екпінді жел, көктайғақ, тұман болжанады. Және ауаның температурасы түнгі уақыттарда солтүстік өңірлерде 0-5 кейжерлерде 8 градус аязды құраса, оңтүстік өңірлерде 0-5 градус жылы, кейжерлерде 3 градус аязды көрсетеді. Нұр-Сұлтан қаласы бойынша ертең кей уақыттарда қар, бұрқасын және оңтүстік батыстан соққан желдің күші түнгі уақыттарда 15-20, күндіз 9-14, кей уақыттарда 15-20 метр секунд болжанады. Биыл Нұр-Сұлтан қаласында қар әдеттегі нормадан 2 есе көп жауды. Осыған байланысты елорда жастары «Біз біргеміз» акциясын бастады. Оның аясында волонтерлар қолына күрек алып, қала көшелерін қардан аршуға атсалысады. Игі бастамадан біздің «Хабар 24» арнасының ұжымы да шет қалмады, өз үлесін қосты. Енді бұл эстафетаны Қазақстан ұлттық арнасына жолдаймыз. Керемет эстафета, «Біз біргеміз». Елордадағы қар тастайтын полигондар толып қалды. Қазір қаладағы 6 арнайы орнының тек 4-еуі ғана жұмыс істеп тұр. Қалған 2-еуі жауын-шашынның көптігінен жұмысын тоқтатуға мәжбүр болған. Бұл жөнінде төтенше жағдайлар департаментінде өткен шұғыл жиында айтылды. Алдыңғы жылмен салыстырғанда биыл ағылпа әлдеқайда көп түсті. Өткен түннің өзінде 27 мың текше метр қар шығарылған. Олар қаладағы 4 полигонға тасымалданып жатыр. Бірақ ауа райының қолайсыздығына байланысты оларға аппаратын жолдар да жабық. Қазір арнайы техникалар осы жолдарды ашумен айналысып жатыр. Сейчас на полигоны мы открываем дороги. Полигонға аппаратын жолдар ашылып жатыр. Жоғарда айтылды, қаладағы 6 арнайы орынның 2-еуі қарға лық толған. Біз қазір қаланы қардан тазартып, адамдар мен көліктердің қозғалысына қолайлы жағдай жасау үшін бар күшімізді салып жатырмыз. Бұған қоса жиында әлеуметтік желілерде тарап жатқан жалған ақпаратта сөз болды. Хабарламада арнайы қызметтерден басқаларына 4 күн жұмыс тоқтатылған айтылған. Автор ретінде әкімдік көрсетіліпті. Алтай Көлгенов осындай мазмұндағы жалған ақпарат таратқандар анықталып, тиісті жазасын алатынын алға тартты. Еліміздің солтүстік, шығыс және орталық өңірлерінде де ат құлағы көрінбейтін ақтүтек боран тұрып, жол қатынасы қиындады. Коммуналды қызмет ағылпаны аршып үлгермей жатыр. Ал төтенше жағдай қызметі болса, қар құрсауында қалғандарды құтқарып әлек. Синоптиктер қолайсыз ауа райының алдағы күндерде сақталатынын айтады. Ардақ Асылханұлы толық. Ақтүтек боран солтүстік қазақстандықтарды әбігерге салып жатыр. Төтенше жағдай қызметі кешелі бері қар құрсауында қалып қойған 70 адамды құтқарған. Оның 9-ы бала. Қазір өңірде республикалық маңызы бар жолдардың 6 учаскесі және 4 бірдей ауданда жол жабылып, көлік қозғалысы шектелді. Мамандар биыл қардың мөлшері жылдағыдан 2 есе көп дейді. Облыста сенбі күнге дейін дабылды ескерту жарияланды. Жағдай Айыртау, Ғабит Мүсірепов, Шалақын сынды аудандарда қиын. Осыған байланысты біздің мамандар күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Егер алдағы уақытта боран күшейсе, жедел штаб құрылатын болады. Жалпы бүгінгі күні өңірде 300-ден астам жылыту бекеті бар. Олардың барлығы дайын тұр. Қолайсыз күн райы Ақмола облысында айналып өтпеді. Салдарынан 84 жолаушы жолда қалған. Мәселен, өткен түнде Атбасар ауданындағы елді мекендердің бірінен шыққан жедел жәрдем көлігі қарға батып қалады. Абырой болғанда құтқарушылар жетіп, көлікте отырған 4 адамды қауіпсіз жерге апарған. Жалпы өткен тәулікте 22 көлік қар құрсауынан шығарылды. Олардың көбі ескертуді елемей жолға шыққандар. Ал жылыту бекеттеріне 32 адам жайғастырылды. Қазір де бірнеше бағыттағы жолдар жабық. Сондықтан тұрғындарға әзірге жолға шықпауға кеңес береміз. Қалың қар Шығыс Қазақстан өңіріне де қауіп тудырып отыр. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, алдағы 2 күнде өзен көлдерде су деңгейінің көтерілуі ықтимал. Өйткені бұл күндері аймақта ауа температурасы жоғарылайды деп күтілуде. Яғни мұз қабаты еріп, тасқын қатері күшейеді. Жалпы құтқарушылардың айтуынша, қазір облыста 107 елді мекенде су басу қаупі бар. Онда 14 мыңдай адам тұрып жатыр.
Ледовая обстановка на территории области неоднозначная у нас. Бұқтырмадағы мұздың қалыңдығы 60 сантиметр, ал чүлбіні қабыршық мұз басып жатыр. Жалпы Қатонқарағай, Көкпекті, Алтай аудандарындағы қардың ылғалдығы мөлшерден екі есе артық. Десек те, биыл жер қатты қатқан жоқ, сондықтан бұл да өз кезегінде қолайлылық туғызып отыр. Ал Қарағандыда бүгін күн райының қолайсыздығынан барлық бағыттағы жолдар жабылды. Ескертуді елемей тәуекелге бел байлағандарды тәртіп сақшылары бекет маңынан тоқтатып жатыр. Қазір 500-ге жуық көлік қаңтарылып кептелісте тұр. Өткен түнде далада қалған 47 адам құтқарылған. Бүгінгі күні 47 адам осы бір суткада құтқарылды және бүкіл біздің техникаларымыз, адамдарымыз 126 единица техника мен 200-дей адам осындай жұмыстарда жұмылдырып істеп жатыр. Жол тазалау жұмыстарда атқарылып жатыр. Бүгінгі күні облыс жолдарында, республикалық жолдарда 220 единица техника жол тазалау жұмыстарында. Айта кету керек, күннің күрт бұзылуынан өңірдегі барлық мектеп оқушылары мен колледж студенттері де сабақтан босатылды. Кеше түнде басталған ат құлағы көрінбейтін ақтүтек боран әлі де сейілер емес. Қар толассыз жауып, желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге жетті. Синоптиктер қолайсыз күн райы ертең де сақталады деп отыр. Сондықтан алыс сапарды кейінге шегере тұруға кеңес береді. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, аймақтағы тілшілердің көмегімен, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысында қар көшкіні жиілей бастады. Өткен түнде Өскемен Тарғын автожолының 100-ші шақырымында 4-1 қар көшкіні тіркелді. Сол жерде жол тазалумен айналысып жүрген обл шығыс жол мекемесінің жұмысшылары бірден қасселден қорғау өкілдеріне хабарлаған. Айта кету керек, аталған бағытта кеше күндіз тағы да көшкін жүріп, жолды жартылай жауып қалған еді. Ол кезде 350 текше метрдей қар түссе, түндегі көшкін кезінде 10500 текше метрден астам қар үйіліп жолды басып қалған. Қазір жол толық аршылды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, қарашадан бері бұл жақта 3 рет қарды жасанды түсіру шаралары жүргізіліпті. Алайда соңғы аптада толассыз жауған Ақұлпа тағы да қар қабатын қалыңдатып тастаған. Сондықтан құтқарушылар алдағы күндері жолаушыларға аса сақ болуды ескертеді. Әлемді алаңдатқан коронавирус адамнан адамға да жұғу мүмкін. Бұл аурудың осы кезге дейін жануар, хайуандар арқылы таралатыны айтылып еді. Әзірге дертке қарсы вакцина да жоқ. Атап өтейік, коронавирусқа байланысты ел шекарасында бақылау күшейтілді. Қытайдан Қазақстанға жеткен әрбір адам мен тауар тепловизордың көмегімен жіті тексеріліп жатыр. Жолаушылар, экипаж мүшелері, өзге де тасымалдаушылар әуежай мен теміржол вокзалдарында арнайы қондырғылар арқылы тексерістен өтуде. Бүгінде Қытайдан Елорда әуежайына 3, Алматыға 5 рейс келеді. Вирус шыққалы Қазақстанға ұзын ырғасы 13 мыңнан астам адам кірген. Біреуінен де аталған дерттің белгілері анықталған жоқ. Ал көрші елде бұл аурудан көбіне егде жастағылар көз жұмған. Повышение температуры, одышка, кашель. Егер адамның дене қызуы көтеріліп, жөтел әлсіздік болса, дереу дәрігерге қаралу керек. Бұл дерттен қайтыс болғандардың орташа жасы 65-тен асқандар. Олардың иммунитет төмен, сәйкесінше осы ауруға шалдығып, тез көз жұмған. Сол себепті адамнан аурудың қандай да бір белгісі байқалса, дереу медициналық көмекке жүгіну керек. Кеңінен етек жая бастаған коронавирус кеселі жыланнан тараған болуы мүмкін. Аталған дертке генетикалық зерттеу жүргізген ғалымдар осындай пікір білдірді. Ал індет ошағы жарғанаттар болуы мүмкін екен. Мамандардың сөзінше, бауырмен жорғалаушылардың ағзасында вирусты ағуыздың рекомбинациясы болып, осыдан кейін ол жыланнан адамға жұға бастаған. Айта кетейік, осы уақытқа дейін коронавирустың жаңа түрінен 17 адам көз жұмды. Ал бұл дертті жұқтырғандар саны 600-ден асты. Қазір қауіпті вирусқа байланысты Ухань қаласы жабылды. Өз кезегінде Қазақстанның Қытайдағы елшілігі азаматтарға адам көп шоғырланған жерлерге бармауға, жануарлар мен балық еті қосылған азық-түлікті қолданбауға кеңес беріп жатыр. Сонымен қатар жедел респираторлық вирустық инфекциялар мен тұмау белгілері пайда болған жағдайда шұғыл медициналық көмекке жүгінуге шақырды. Елімізде жең ұшынан жалғасқан жемқорлық тыйылмай тұр. Өткен жылдың өзінде парақорлар мемлекетке 5 миллиард теңге залал келтірген. Тағы бір мысал,
Нұрсұлтан қаласы Байқоңыр ауданының әкімі Асқар Еселев пара алғаны үшін тергеліп жатыр. Бұл ақпаратты Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі тергеу комитетінің бас тергеушісі Данияр Бегайдаров растады. Тергеушінің айтуынша, аудан әкімі жеке компания өкілінен iPhone ұялы телефонының соңғы үлгісін пара ретінде алған. Қазір тергеу жүріп жатыр. Айта кетсек, Асқар Еселев 2019 жылдың сәуірінде ғана Байқоңыр ауданының әкімі болып тағайындалған болатын. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайының бас бухгалтері мен әуежайдың тағы бірнеше қызметкері 1,7 миллиард теңге қаражатты қолды етті деген күдікпен тергеліп жатыр. Статистикалық мәліметтерге сәйкес 2019 жылы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өндірісінде жемқорлық фактілері бойынша 455 қылмыстық іс тергелуде болған. Олардың 319-ы Сыбайлас жемқорлық қызметімен тіркелген. 235-і аяқталып, 192-сі сотқа жолданған. Осы қылмыстармен мемлекетке келтірілген залал соммасы 5 миллиард теңгені құрайды. Қазіргі уақытта мемлекетке 4 миллиардтай сомма бюджетке қайтарылған. Сонымен қатар, Елордадағы Максим Горький атындағы орыс драма театрының басшылығы 400 миллион теңгеден астам бюджет қаражатын жымқырды деген күдікке ілінді. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мәліметінше, олар театр ғимаратын жөндеу, қалпына келтіру жұмыстарына және күрделі жөндеуге бөлінген бюджет қаражатын қолды еткен. Шығыс Қазақстан облысындағы Бұқтырма орман шаруашылығы инспекциясының жетекшісі парамен ұсталды. Лауазым иесін Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті қызметкерлері ақша алу кезінде қолға түсірді. Ол қызмет барысында браконьерлермен сыбайлас болған көрінеді. Олардың заңсыз әрекетін жасырып жабу үшін үнемі пара алып отырған. Жедел тергеу тексеру кезінде негізінен балықшылардың заңсыз әрекетіне көз жұмған дәлелденді. Қазір инспекторға қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Ол параны, яғни осы заңсыз балық аулаған үшін және осы заңсыз балық аулаған адамдарға қамқорлық жасау үшін 50 мың теңгеден 200 мың теңге аралығындағы жүйелі түрде пара алып отырған. Ол біздің департаментпен, яғни жедел іздестіру жүргізу шаралары негізінде ұсталды. Батыс Қазақстан облысында патрульдік полиция батальонының взвод командирі қамауға алынып, тағы бірнеше қызметкердің үстінен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің дерегінше, жол инспекторлары 21 қаңтар күні парамен ұсталған. Олар Орал-Атырау және Орал-Ақсай тас жолында жүргізушілерді әкімшілік жауапкершілікке тартпаған үшін 2000-нан 10 000 теңгеге дейін ақша алып отырған. Және заңға қайшы іс-әрекетке өзара келісіп барған. Егер жол сақшыларының кінәсі дәлелденсе, олар 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы немесе еселенген айыппұл төлеуі мүмкін. Жүйелі түрде болып тұрған, олардың арасында алдын ала сөз байласу деректері де анықталған, яғни бір топ қызметкерлер болып алдын ала сөз байласып пара алу деректері анықталып отыр. Аталған қызметкерлерге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 366 бабының бірнеше тармақтары негізінде сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Жамбылдық жастардың 8%-ке жуығы жұмыссыз және оқымайды. Бұл өңірдегі 18 мыңнан астам жас бос сенделіп жүр деген сөз. Ал жалпы еліміз бойынша бұл көрсеткіш 300 мыңға жуықтайды. Бұл жөнде мәжілістің әлеуметтік мәдени даму комитетінің көшпелі отырысы кезінде айтылды. Комитет төрайымы Гүлшара Абдықалықованың айтуынша, бұл санаттағы жастарға тиісінше көңіл бөлінбей отыр. Оларды жұмыспен қамтамасыз ету жөніндегі қолданыстағы құралдар, бағдарламалар нәтижелі әсер етпей отырған көрінеді. Жол картасына сәйкес жастардың үлесін жыл сайын 1%-ға азайту көзделген. Алайда бұл көрсеткішке толық қол жетпей отыр. Жиын барысында санаттағы жастардың санын қысқартуға бағытталған кешенді шаралар қабылдау қажеттілігі айтылды. Жамбыл облысында 7%-ға дейін жастар деген бар, жұмысы жоқ, жұмысы жүргендер,
соларды қалай ары қарай проблемаларын шешуге болады деген осындай отырыс болады. Оның арасында қазір біздің депутаттар екі ауданға кетті, қала ішін аралап жүрміз, әртүрлі ауылдарда болады. Сондықтан ауыл жастары, қала жастары бар, өндірісте істейтін жастар бар, өзін өзі қамтамасыз ететін жастар бар. Сол мәселелерді толық қарап, бір қорытынды жасаймыз. Нұр-Сұлтан қаласының полиция департаментіне күніне жақынын жоғалтқан 10-нан астам адам келіп өтініш қалдырады. Іздеушілердің қуанышына орай үйден шығып кетіп, кері оралмағандардың басым көпшілігі бірнеше тәулік ішінде табылатын көрінеді. Алайда қайғылы оқиғалар да жиі кездесіп жатады. Тақырыпты әріптесім Нұршапағат Несіпбаев жалғастырады. Былтыр басқалада жоғалғандардың тең жартысы кәмелет жасына толмағандар. Нақтырақ айтсақ 2000 бала. Олар көбіне ойнап жүріп өз үйінен көз жасып қалатын көрінеді. Қайтар жолды табалмай ақыры адастынады. Бұдан бөлек өзгенің ұл-қызын бөтенің ертіп кетуі де жиі ұшырасады дейді мамандар. 2019 жылы 3938 азамат жақындарымен туыстарының із-түзсіз жоғалуына байланысты өтініш қалдырған. Оның басым бөлігінде жоғалғандарды іздеуісі қозғалмай тұрып табылды. Біз айтқан 4000-ға жуық адамның 1890-ы кәмелет жасына толмаған балалар. Жыл басынан бері бізде мұндай бала жоғалу дерегі әлі тіркелген жоқ. Бала жоғалғанда полиция көбіне волонтерлік қозғалыстардың көмегіне жүгінеді екен. Бұл ұйымдардың әрқайсысына 20-дан астам адам тіркелген. Барлығының жұмысы бар, алайда қиын сәтте өзгелерге қол ұшын беруге дайын. Біздің қызметтегі ең қиыны іздеу жұмыстарының сәтсіз аяқталуы. Біз тірі адамды іздейміз ғой. Ал кей жағдайда олардың мүрдесін тауып жатамыз. Осындай сәттерде үлгермедік, құтқара алмадық деген ой еріксіз мазалайды. Жуырда бас прокуратураның құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеті соңғы 5 жылдағы статистиканы жариялады. Оған сай аталған мерзімде ел ішінде 13000-ден астам адам жоғалыпты. Оның 10000-ға жуығы жақындарына оралса, 1067 адамның өкінішке орай мүрдесі табылған. Егер басқаларға қарағанда жиі жоғалатындар жөнінде айтсақ, 30 бен 49 жас аралығындағы ер адамдар түрлі жағдайда хабар ошарсыз кетеді. Көбіне үйден шығып кері оралмайды. Көлігімен бірге жоғалып кететін жағдайларды кездеседі. Ең көп өтініш 2016 жылы келіп түскен, ең азы былтыр тіркелген. Статистикаға қарасақ, тағы 1700 азамат туралы 5 жылдан бері әлі күнге дейін хабар ошар жоқ. Еске салай, Қазақстан Республикасының заңына сәйкес із-түзсіз жоғалғандарды іздеу жұмыстары 10 жылдан кейін бірақ тоқтатылады. Нұршапағат Несіпбаев, Ермек Кенішімбек, хабар 24. Қыс түскелі бері Шымкенттегі әлеуметтік бейімдеу орталығының тұрғындары көбейген. Бұл жерде қазір өмірлі қиын жағдайға тап болған 170 адам паналап жүр. Олардың арасында отбасынан айырылып үйсіз қалған адасқандар көп. Мемлекеттік орталық олардың әрқайсына қол үшін созып, осында тұрақтауына жағдай жасаған. Тағдыр тәлкегіне ұшырағандармен әріптесім Нұрбек Байбосын сұхбаттасып қайтқан болатын. Александра Захарованың бұл бейімдеу орталығын паналағанына 10 жылға жуықтаған. Қарияның барар жері басар тауы жоқ. Ол Ресей Федерациясының азаматы. Бір кездері Челябі қаласында тұрған. Отағасы екеуі 4 ұл тәрбиелепті. Сосын Өзбекстандағы құрбысының үйіне қонаққа келіп, құлдыққа жегілген. Оның айтуынша, Қазақстанға да қалай келген есінде жоқ. Бұл жерден тек жыл өткен соң қашып шықтым дейді кейуана. Сосын осы орталыққа тап болған. 1993 жылдан бері туған туысымнан, отбасымнан байланыс үзілді. Олар қазір қайда екенін де білмеймін. 1995-96 жылдары іздеу салдым. Алайда ешқандай хабар болмады. Олар мені өмірде жоқ деп ойлайтында шығар. Қаншама жылдар өтті. Александра Захарова ұлдарын сағына еске алады. Олардың бейнелері еміс-еміс есін береді. Құлдықта жүргенде ұлдарының суреттерін жоғалтып алыпты. Зейнеткердің жасы қазір 83-ке келген. Денсаулығы да сыр бере бастапты. Я ищу свою маму. Маму Людмилу Васильевну Пунчи. И сестру Люду. Хочу найти Репину Ольгу Николаевну с 56-го года рождения. Әлеуметтік бейімдеу орталығындағы әрбір үшінші жан бір туғаным табылар деген үмітпен жүр. Қазір орталықта 170 адам орналасқан. Барлығының көңілін табуға тырысамыз дейді орталық басшылары. Осы орталыққа келгеннен кейін алғаш дәрігерлік көмек көрсетеміз, жуындырамыз, киім кешектерін толығымен ауыстырып және орталыққа қабылдаймыз. Бізге құжатсыз азаматтар, үй-жайдан айырылған қызмет алушылар орталыққа қабылданады. Олардың біздің бірінші мақсатымыз анықтау, құжаттарын анықтау, бар-жоғын анықтау, одан кейін жоқ болған жағдайда және қалпына келтіруге ықпал жасаймыз.
Бір байқағанымыз, мұндағы тұрғындардың көпшілігі шетел азаматтары. Тағдырларда әрқилы, ал мақсаттары өз отанына оралып, отбасымен қауышу. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұрат, Хабар 24, Шымкенттен. Алматы облысында 2 күн бұрын жоғалып кеткен жасөспірімдер табылды. 12-14 жастағы жеткіншектер Алматыдағы жалдамалы пәтерлердің бірінде болыпты. Тәртіп сақшылары оқушылардың жүрген жерін ұялы телефон арқылы анықтаған. Сөйтіп 30 шақты полицей ауылдар мен үйлерді шолып іздеуде жүргендерді тапты. Тақырыпты тілшіміз Шыңғыс Қалиден тарқатады. Көпшілік қызымның аман есен табылғанына қуанып отырмын. Елді елең еткізген бұл оқиға қуаныштың көз жасы төгіліп, ана мен баланың қауышуымен аяқталды. Ару Бекберді мен Талшын Қызырбайды тәртіп сақшылары түн ішінде тапқан. Ешкімге ескертпестен қалаға қыдырып кеткендер ата-анасына табысталды. Аудандағы сақшыларға, жеке бөлімдегі халыққа шын көңілмен рахмет айтам. Қазір жасөспірімдердің не себепті үйден кеткені анықталып жатыр. Жалпы жыл басынан бері өңірлік полиция департаментіне 50 шақты адамның жоғалғандығы жөнінде арыз түскен. Сала мамандары солардың көбін тауып, туыстарымен жолықтырыпты. Отбасы мүшесінің хабарсыз кетуіне сан түрлі себеп бар екен. Көбінесе тұлғалардың жоғалуына, балалардың үйінен кетіп қалу негізгі себептері ол ата-аналарымен тіл табыспаушылық, отбасындағы кикілжің, немесе жұмыс іздеу басқа қалалардан және денсаулығына, үлкен кісілер көбінесе денсаулығына байланысты жоғалады. Сонымен қатар жастардың үйден кетуінің басты себептерінің бірі ол басқа қалаларға қызығыз деп, яғни жаңа өмірді өз бетінше сүріп көргісі келу. Жалпы Алматы облысында жыл басынан бері 47 адамға іздеу жарияланған, оның 37-сі аман-есен табылды. Қазіргі уақытта 10 адамға іздеу жұмыстары жалғасуда. Іздеуде жүргендердің тізімінде Рахат Маншанбаевтың інісі де бар. Болат Оразымбекұлының із-түссіз кеткеніне 5 жылдан асқан. Соңғы рет 2014 жылы 14 ақпанда телефон шалып, Қапшағайда жұмыс істеп жүргенін айтыпты. Бәрін іздедік. Алматыда үлкен жиендер бар, бауырлар бар, бәріне де айтып отырмыз. Бәрінде ешқайсы көрген ешқайсы жоқ. Бұрын Алматы істеп жүргенде көріп тұратын, кездесіп барып тұратын. Хабар жоқ одан. Міне уже қазір 61-ге келеді. 2 жылдан кейін ол пенсияға шығу керек. Үмітпенен сол айтып, анағанда мынағанда біз сені шапқылап жүргеніміз сол енді. Жоғалған адамдарды табуға құзырлы мекемелермен қатар еріктілер де көмектесіп жүр. Олар іздеу салынғандардың суреттерін әлеуметтік желіге жүктеп көпшіліктің назарына ұсынады. Сол арқылы көрген білген кісілерден ақпарат алады. Өздерде оқиға орнына барып ізгесет. Волонтерлардың бұндай жобаны қолға алғанына 4 жыл болыпты. Қазір республика көлемінде бөлімшелері бар. За 4 года по статистике. 4 жылда бізге 3271 адам хабарласып, жақынының жоғалып кеткені туралы айтты. Біздің волонтерлер 1750 адамды тапты. Қалғандары іздестіріліп жатыр. Болмаса, туыстарының өтініші бойынша іздеу тоқтатылды. Алматы облысында өткен жылы 678 адамға іздеу жарияланған. Тәртіп сақшылары соның 468-ін 3 тәулік ішінде тауып, туыстарымен табыстырыпты. Ал 200-ден аса кісінің қайда жүргені жыл бойында анықталып отыр. 33 адамның іздестіру жұмыстары күні бүгінге дейін жалғасып келеді. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Алматы түбіндегі ұшақ апатынан зардап шеккен 2 адамның жағдайы жақсарып келеді. Келесі аптада ауруханадан шығулары мүмкін. Бұл туралы емдеуші дәрігерлер хабарлады. Апаттан кейін 2 жолаушыда Елордадағы нөмір 2-ші травматология және ортопедия ғылыми зерттеу институтына жеткізілген болатын. Олар Нұрсұлтан қаласының тұрғындары. Дәрігерлердің айтуынша, ауруханадан шыққан соң олар оңалту шараларын жалғастырады. Еске сала кетейік, 27-ші желтоқсан күні Бегер әуе компаниясының ұшағы апатқа ұшырап, 12 адам қаза тауып, 52 жолаушы жарақат алған болатын. Наша группа поехала в Алмату. Біздің мамандар сол ұшақ апаты болған күні бірден Алматыға барды. Науқастардың беті біраз бері қарағанша сол жерде кеңес беріп отырды. Содан соң осындағы институтқа жеткізілді. Біз мұнда бар мүмкіндікті пайдаланып, емдеу шараларын жүргіздік. Бір науқасқа 4 рет, біреуіне 2 рет ота жасалды. Айтар ақпарымыз осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.